баладан кішкене қарызға жасаған едім. Мен мектепте қармашқан едім. Мен анам ауру. Мына жер екен ғой. Құрметті бауырлар, бізге түнделетіп бір шұғыл хабарлама келді видео. Мен ана видеоны көрдім, орағанды. Шыны керек, біз қарап тұра алмадық. Бірден жолға шығып кеттік. Қазір көрсеткен мекен жайға келдік. Бұл жерде шынымен де бір үлкен апат тұрады ғой. Өйткені мынандай қоржын қолданатын адамның қайсы қалмаған шығар. Алла. Кіреберіс жерлер екен. Балаларыңыз ғой бұл? Мынау балаларым. Ұлыңызда не ма? Бұл сол сөйлемейді ғой, үшінші группа инвалидациялар. Бірақ ол негізінде бұл бір болса да болады бұл. Орнына сүйіп түсіп қояды да жүр. Кесел қозады бұны. Мынау екінші группа инвалид. Мынау бала мектепке барады. Қай классқа барасың айтайын? Төртінші бастан барамын. Сіз несіңіз? Мен атым Бақтыгүл. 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 Анаң ба? Иә. Бірінші группа көзінен инвалидация алып отыр ғой. Мүлдем көрмейсіз ба? Жоқ. Көрмейсіз ба? Мамаға көмектесесің ба? Көмектесем. Мектепке келген кезде қараймын азып. Мектептен ерте шығып кетем. Апайдың азып тұрып көрем. Мамаға қарау үшін. Ағаларыңа да көмектесесің ба кішкене? Иә, көмектесем. Саған қиын емес па? Азып болсын, қиын болады енді. Тоғыз жастағы біздің батырымыз. Айтшы Оразымбет, сенің арманың бар ма? Менің арманым бар, менің бірақ арманым бар, оны орындасаңыздар өзім де қайтарып берем. Тек мен де бір болсын баспана берсеңіздер жетеді осы. Анам да, мен де қиналдым. Анамның да көзі көрмейді, ағам да ауру, екі ағам да зында. Әжем де осы кардиоператор жасап. Өтініш көмектесіңіздерші. Бір баспана болса да жетеді, өскен кезінде қайтарып берем, шынымды айтамын. Құрметті бауырлар, 9 жастарыңызды елестетіп көріңіздерші. 9 жаста сіздер қандай едіңіздер? Ал Оразымбет бауырымыздың арманы анасына, әжесіне, екі ағасына қамқор болып, арманы баспана алып бер. Өзінде қайтарып берем деген тіліңнен. Қолдан келсе көмектесейік бауырлар. Шын Алла разы болсын. Өздеріңізден көмек сұраймыз. Қарекет қайырымдылық қорына аударсаңыздар, біз барынша осы Оразымбеттің арманын орындауға тырысамыз.